Енді ғаламтор желісіндегі мекенжай жүйесінде ұлттық әліпбиді пайдалануға толық мүмкіндік туды. 1 сәуірден бастап нүкте қаз домені іске қосылды. Бұл туралы қазақстандық IT компаниялар қауымдастығының өкілдері мәлімдеді. IT мамандардың айтуынша, енді мемлекеттік органдар мен үкіметтік ұйымдар және жеке кәсіпорындар қазақша домендік жеке атау алуға кірісулері керек. Оны рәсімдеуге 3 ай уақыт беріледі. Мәселен, мемлекеттік органдар үшін mem.kaz, білім беру мекемелері үшін bil.kaz, коммерциялық ұйымдар үшін com.kaz, байланыс кәсіпорындар үшін buy.kaz домендік есімдер қолданылады. Қауымдастық төрағасының айтуынша, Қазақстан Ресей мен Сербиядан кейінгі кириллицалық домен ашқан осымен 3-ші ел. Латинский алфавитке көшеміз деп ешкім әлі анық айтқан жоқ. Енді оны соны тосып отырсақ, біз әлі бір талай жыл тосып отыра береміз. Жұмыс істеу керек, домен адресация кіргізу керек. Егер де латинский алфавитке көшсек, оған көшіп жұмыс істей береміз.